кісінің басында баспанасының болуы үлкен нығмет. Үйі жоқтың күйі жоқ дейді дана халқымыз. Баспанаң болса және оның іші тыныштыққа толы болса, адамға бақыт сыйлайтын нәрселердің бірі міне осы. Үйге байланысты мұсылман адам білуге тиісті көп деген әдептер мен тәртіптер бар. Солардың бірі үйге кіру және шығу әдептері. Үйге кіру және шығу әдептері. Асыл дінімізде сырттағы адамның үйге кіріп келуі турасында кейбір маңызды мәселелер қамтылған. Әрбір адам сол мәселелерге назар аударғаны жөн. Алдымен үйге кірерде қандай әдептерді сақтау қажеттілігі жайында сөз етейік. Адам баласына берілген бір үлкен нығметтердің бірі ғой баспана, үй. Үй жайында да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде не дейді? Үйің кең болсын дейді. Және де көрші хақысы, көршің жақсы болсын дейді. Үшінші маңызды дейді, үшінші асындағы атың сенімді болсын дейді. Яғни отырып жүрек болсын дейді, отырып қай жаққа бақытта барсаң кете беретіндей. Үй мәселесінде үй әлбетте ол адам баласының қандай бір жұмыспен келген бетте үйге бір демалыс сыйлайтын бір үлкен бір нығметтерін бері адам тынығатын бір тыныштық мекен ол баспана екені баршамызға мәлім. Үйге кірудің өзінің әдебі бар. Үйге кіргенде сәлем беріп кіру. Пайғамбарымыздың хадистеріне сәйкес сәлем беріп жұбайына мұсылман адам қандай болу керек? Ол күлімсіреп амандасу керек. Өйткені кейбір адамдар айтады ғой, әйел адам біз қалай қарсы аламыз, солай бізді қарсы алады деп. Яғни біз қабағымызды тыржитып кіретін болсақ, оның да настроениесі болмайды. Ал біз қалай күлімсіреп кіреміз, ол жұбайымыз да солай бізді қарсы алады. Және де осы күлімсіреп кірудің өзі отбасыға, балашаға әсері бар. Өйткені біз отағасы болғандықтан баламыз бізге қарап өседі. Үйге кірерде дыбыс шығару. Түзден үйге қайтып келген отағасы есікке таяған шақта бірден кіріп кетпестен алдымен дыбыс беріп аулада бір сәт аялдағаны жөн. Егер сыртта ойнап жүрген балалары болса, үйдегі жұбайына жұмсайды. Бұл әйел адамның сол мезетті пайдаланып жұбайының көзіне жақсы көріну және көңілінен шығу үшін ретке келіп алу үшін қажет. Сыртқа кеткен кезде ол әйелі көбінесе үйде отырғандықтан отбасымен әйел адам жұмыс істейді көбінесе бала шағамен. Сондықтан кресалғанда ол әйел адам отағасын асқар тауып көрсететін де әйел адам, жер қып жіберетін де әйел адам. Үйге кіргеннің өзі шығуы ислам тұрғысынан да кез келген үйге кірген бетте де ассаламу алейкум деп сәлем беруі осы өзіміздің исламда тек үйде болсын болмасын қандай бір жағдайларда тұрмайтын үйдің өзінде де кіргенде ассаламу алейкум деп сәлем беруі бізге нұсқайды хадистерде. Үйде біз қолшылық жасайтын болғандықтан мұсылман адамның сырт бейнесі қалай таза болатын болса, ішкі жан дүниесі қалай таза болатын болса, үйінде таза ұстап кір ластықтан алыс болу керек. Әр мұсылман бұл міндеті. Адам жұмыс бабында болсын, қандай бір жағдайларда болсын, бір ашу деген сипат болады. Бірақ ашу не дейді? Ашу шайтаннан деп келетінін білесіздер. Сол ашумен қандай бір жағдайда ашылып келуі мүмкін, көңіл күйі болмауы мүмкін. Үйге кірген бетте сол ашуды шама келетін болса жұтып, сабырлықпен кіргеніміз абзал. Үйге кірген бетте біз сол энергияны артқа тастап, шама келетін болса сондай бір мейірімдікпен кіргеніміз абзал болады. Өйткені сол ашумен егер сіздің жарыңыз болсын, бір ашумен үйге келсе, үйге келіп ол үйдің асын пісірады, тамағын пісірады ашумен, сол ашумен пісірген астың өзі жеген адамға әсер ететінін ғалымдарымыз дәлелдеп жатыр, білесіздер. Сол сияқты кез келген ас болсын, кез келген тағам дайындаған өзінде сондай бір мейірімдікпен дайындайтын болса, иншалла оны ішкен асты ұрпақ бала шағамыз да иншалла мейірлікпен өсетіні қазірде ғалымдарымыз айтып кеткен жайлары бар. Алланың есімін айтып кіру. Үйдің табалдырығын аттап жатып бисмилләні айту керек. Алланың есімін айтқан адам ең алдымен үйге берекемен кіреді. Сондай-ақ әр түрлі бәлекеттерді сыртта қалдырады және де жын шайтандар бисмилләні айтқан кісінің үйіне кіре алмайды. Үйге кіретін кезде бисмиллахи рахмани рахимді айтып кірсе, ол үйге жын да шайтан да кіре алмайды. Сонда жын шайтандар айтады деген,
Бұл үйге біз қона алмаймыз, түне алмаймыз. Бізге түнеге бұл үй болмайды деп шығып кетеді. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, бисмиллахир рахманир рахим деп айтып ескі жабарды. Өйткені не кімде-кім сойып ау қолған лағнат шайтанның Аллаға сыйынамын деп айтатын болса, сонда хадистер келеді, жаңағы шайтанның жататын жері де жоқ екен, жейтін асы да болмай қалады екен, есіктің сыртында қалып қойды екен. Сол кез келген жерде бекітетін кезде не дейді? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим деп Аллаға сыйынып, есікті бекітіп, жаңағы пайғамбар сәлемнің хадисіне сай жатарда не дейді? Ол кезде енді свет жоқ, шам болған. Шамдарын өшіріп, отты өшіріп жату мәселесінде меңзеп кеткен жерлері бар. Сондан да біз қазір айтып отқан себебіміз де арнайы жататын кезде де арнайы ішіп жейтін ас бөлмелеріміз болуы мүмкін. Сол жерде де әсіресе қатты сақ болуымыз керек. Ашық-шашық ішкен жерде сол жерде тастап кетпеуіміз керек. Өйткені жымперілер ол жерде жаңағыдай асты шама келетін болса жауып, тазалап кетуі осы тазалықты меңзейтінін білдіреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Есікті жауып жатыңдар, және де есікті жабатын кезде, бекітетін кезде Алла Тағаланың есімін атаса, ол үйге ешқандай шайтан да бәле де жолай алмайды." Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бізге айтып кеткен өсиеттері. Осы өсиеттеріне, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан үкімдеріне амал жасайтын болсақ, біз дүниеде де ахиретте де бақытты екен аламыз. Жабир ибн Абдулладан, оған Алла разы болсын, жеткен хадисте ол былай деген: "Мен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям кісі үйіне кірер кезінде Алланы есіне алмаса, шайтан қасындағыларға: "Сендер түнейтін орын таптыңдар" дейді. Ал тамақ жейтін кезінде Алланы есіне алмаса, шайтан: "Сендер түнейтін орынды да, кешкі асты да таптыңдар" дейді деп айтқан естідім. Егер оны ұмытқан жағдайда жоқ дегенде ас жерде бисмилланы айту. Жаңағы өйткені жын шайтан бисмилла Алланың айтылған Алланың есімі айтылған жерде болмайды. Өйткені жаңағы бисмилла айтпаса ол жын шайтан сол адамдармен бірге тамақтанады. Ал егер бисмилланы айтатын болса, ол жерде шайтандарға жаңағы шайтан лағнатке ол жерде орын болмайды. Пайғамбарымыз айтқандай. Сондықтан да бисмилла айтқанда ол жерде шайтан жын шайтан болмай, Алла адамның өзінің ризық несесі өзіне нәсіп етеді. Бөгде үйге рұқсат сұрап кіру. Бөгде үйдің есігіне келіп, кіруге рұқсат сұраушы кісі есіктің дәл алдына тұрмай, үйдің ішіне көзі түспес үшін іштегі адамды есіктің оң немесе сол жақ тұсында тұрып күтуі тиіс. Мұның себебі анық, бөтен үйге тіпті рұқсатсыз көз салуға да болмайды. Кез келген үйге баратын болсақ, бірінші есігін тақылдат дейді. Үш рет тақылдат. Егер шықпаса, қайт дейді. Үш реттен артық тұрғал болмайды. Және де рұқсатсыз есігін ашып кіруге пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тыйым салған. Ол да бір әдептіліктің белгісі. Біз есіктерді тақылдатып, дауыс беріп, үш рет шақырып, болмаса шықпаса, мазаламай қайтуымыз керек. Шақырған жерден қалма дейді ғой, шама келетін болса, мүмкіндік болып болса себептерін айт дейді, баралмаған жағдай. Енді бұл жерде мәселе жаңағы қонаққа барғанның өзінде де кірген бетте сол отырған орнынан тұрмай, арылып кетіп қалмай, бөлме-бөлмені аралап, соны қатты меңзейді. Көздеріңді сұқтамаңдар дейді, ана мында жаңағы жалтақтамаңдар, келгеннен кейін сол жерге қонақты отырдым ба, сонда шама келетін болса сол жерде отырғанымыз абзал. Жаңағы дейді ғой, қонақ қойдан жуас деген сияқты атағазаны бекер айтпасқа керек, соны келгеннен кейін сол өзінің бір тәртібіне сай отырғанымыз дұрыс болады. Жалпы ислам әдебі бойынша бөтен үйге үй иесінің рұқсатынсыз қай жерден болса да сығалау харам етілген. Үйге бір қонаққа бір адам келетін болса, оның рызықты сол үйге алып келеді екен. Соның 9-ы сол үйде қалып, бірақ рызығын сол алып қонақ алып кетеді дейді. Сол сияқты оның қонақтың келуінің өзінде де былай қарасақ береке бар шаңыраққа. Үйге адамның келуінің өзінде жаңағы көрші қалам болған не бар, келудің өзінде де қонаққа оның да келіп кетуін, оны ішіп тамақ ішіп кетуін де өзінде сол жерде береке бар меңзейді. Қонақты күтуге байланысты өз әдептері болатындай, қонақ боп барудың да өзіндік әдептері бар. Үйге кіре салысымен қонақ сәлем береді, яғни кірген бетте үй ішіне Алланың есендігі мен амандығын тілейді. Біреудің үйіне әсіресе біреудің үйіне кірген кезде қағып кіретін болса, қағып кіру ол өйткені сіз ар жақтағы адамды ескерту. Өйткені біреудің үйіне баса көктеп кіруге болмайды. Яғни баса көктеп ол үйдің рұқсатынсыз төріне шығуға болмайды. Сондықтан да бұл бір мұсылманның әдебі десе болады. Өйткені ескерту
ескертіп, мысалы, егер сол үйдің иесі рұқсат етсе ғана жоғарыға шығуға болады. Үй иесі жоқ кезде ол үйге бас сұғуға болмайды. Отағасы жоқ үйге кіру басқаның дүниесіне рұқсатсыз қол салғанмен тең. Ибн Касир есімді ғалым, үй иесі қаласа бөгде адамды қонақ етіп үйіне кіргізеді, ал қаламаса кіруге рұқсат бермей қоюға хақысы бар. Бұл жағдайда қонақ кері бұрылып өз жөніне кете барады деп айтқан. Еркегі болмай, тек әйелі болып қалуы да мүмкін. Ондай жағдайларда үйге кіруге ер азамнан рұқсат шариғатына талап етілмейді. Өйткені білесіздер, ер мен әйел қалғанда бір ол шариғатымызға қайшы келетіні, зинаға апарып келетіні және көздің есіне мәселесі, ол біздің шариғатына мұнаша қалуы тыйым салатын, соны бір ескерткім келеді. Үйден шығу әдептері. Үйден шығар кезде мұсылман адам ең әуелі іштей Аллаға тәуекел етеді. Үйдің табалдырығынан сыртқа қарай аттап шыққан бойда пенде Алланың панасында болуға талпынуы керек. Яғни үйіне қайта оралғанға дейін бүкіл өмірін жаратушының құзырына тапсырып, ризықты адалынан табамын деген ниетпен белін бекем байлайды. Сыртқа шыққанда біз Алладан тілеп шығуымыз керек. Өйткені жаңағы құстың, торғайдың өзі рызық несесін тауға шыққан кезде оның жаңа бөденесі толғанша Аллах Тағала рызық несебін беруші Аллах Тағала. Сол секілді біз барлық рызық несебін іздеп шыққан кезде біз Алладан, тек Алладан сол нәрсені, дұғаны тілеп шығуымыз керек. Кез келген адам үйден шыққан бетте бірінші дәрет алып, тәуекел алып, өз тәртіптерінің ішінде білесіз, дәрет алып, жақсылап өз Алладан ғой бәрі рыздық. Үйден шыққанда ер азамат өзінің нәпақасын іздеп, сол амандығын айтып, бір Аллаға сыйынып шығатыны меңзейді. Сондықтан да біз кеткен жерде үйге жүгіру, асығу мәселесінде де жүгірмеңдер дейді. Баппен ғана үйден шығу мәселесінде де сол таңертең үйден шыққан өзінде де дәреттерімізді алып, жақсылап шығатын болсақ, иншалла тәуекел етіп шығатын болсақ, иншалла жақсы болады. Сондай ақ үйден шығып бара жатқан кісі Раббысына жалбарынады, арнайы дұғаларды айтып, сыртқа қарай қадам басады. Және де асыл дінімізде егер мүмкін болса, әйел адамның үйден көп шыға бермегені жөн деп қарастырылады. Мүмкіндік болып атса, шама келетін болса, мүмкіндік болып атса, ер азаматтың және де әйелін жұмсап қоятын жағдайлар болады. Шама келетін әйелін жұмсамай, өзі барған абзалды, өйткені әйел адам өзі әурет болып есептеледі ғой. Шама келіп атса, мүмкіндік болып атса, бара беруге болады рұқсат оны. Адамның үйіне келгенде жәннаты болу керек. Өйткені адам үйге келген кезде ол тыныштанып, сол жерде демалатын орын болу керек. Сондықтан да бұл жаңағы мұсылман отбасына байланысты. Сондықтан да баршамызға Алла Тағала сондай салихалы жандар мен салихалы ұрпақтарды нәсіп етсін. Сондай әр мұсылман отбасының үйі бұл жер бетіндегі жәннат болуын Алла Тағала нәсіп етсін. Үйге адал ризықпен кіру. Мұсылман адам жеген тағамы мен киген киімінің және өзге де барлық нәпақасының адал жолмен келуіне айрықша назар аударғаны үшін, әсіресе үйге оралғалы тұрған отағасын қандай дүние алып келе жатырмын деген сұрақ мазалауы керек. Тіпті адал не арам екені күмәнді дүниені үйге жолатуға болмайды. Қай үйде Бақара сүресі оқылса, ол үйге ешқандай жин жебір, шайтан бәлекет жоламайды. Осы амалдарды біз жасап жатуымыз керек. Ләж болса 10 аят, 100 аят оқып жататын болсақ, ғафилиндерден болмайды екенбіз. Ғабіл жатушылардан болмайды екенбіз. Яғни үнемі Алла Тағаланы еске алып, жатып, ибадат, құлшылық сауабын аламыз. Және дәрет алып жату. Дәретті енді толық алмасақ та, фарздарын алып, бетті, қолды, аяқты жуып, жеңіл дәрет ал деп айтылған нәрселер де бар. Біз жеңіл дәретті алып, яғни өзімізге, адамға, өзімізге де зиян болмас үшін уақыт оған тезгетпейді, уақыт дәретті алып жатуымыз керек дәретпен. Сонымен үйге байланысты, оған кіру және шығуға байланысты мұсылмандық әдептерді мына төмендегі жолдармен түйіндесек болады. Үйге кірерде дыбыс шығарып кірген жөн. Алланың есімін айтып, бисмилла деп кіру керек. Бөгде үйге кірерден бұрын үй иесінің рұқсаты сұралады. Қонақ үйге кіргенде үй иесіне Алладан береке сұрайды. Үйден шығарда Аллаға тәуекел ету керек. Үйге кіретін ризықтың адал екеніне назар аударған жөн.